артта жүретін адам. Енді менің арқа сүйер адамдарым, одан кейін ешқашан мені алдыма шықпайды. Сіз жалпы қатарластарыңыздың алдында жүрдіңіз бе? Үнемі? Артында қалмадыңыз ба? Қатарластарым ба? Иә, замандастарыңыздың. Жоқ, мен артында да болған емеспін, қатты алдында да болған едім, ортасынан сәл жоғары жүретінмін енді. Қымбатты көрермен, ақ есіктің ар жағында қандай құпия бар? Ашып көрейік. Ақ есіктің ар жағында ақ туфли және жылтыр көйлек. Жылтыр көйлек. Осы көк көйлек туралы қазір бір жақсы оқиға есіме түсіп отыр. Айтыңыз. Бір қойға бардық қазығұртта. Тойдың бас жағында енді аппаратураны тасисың, үстің шаң болады, басса болады, ары бері жүресің. Сол кезде үстімізге жаман трико, аямызға тапчық киіп, аппаратураны тасып, болып құрастырып, өлең айтып, неғысақ бір кісі той басшысы болу керек. Бізге нұқып сөйлеп жатыр да. Ана жерге қой, мына жерге қой, дұрыстап неғылдар, ұрып-тұрысып әнетсеш, не деген масқара. Мына музыкаң жай қойды, бізге бір біз ол кезде Алтайыптар деген аты, Алтайыптар деген енді бізге жұрттар келіп қол жетпей, енді Алтайыптар деп тұрған кезімізде бір кісі бізге сөйтіп айтады, "Е, мынау кім? Соншалықты бізге әңгіме айтады?" дейміз енді. Деп сөйттік, енді өткіздік. Кешке аппаратураны той болатын палатканың астына жайғастырып, бір уақытта бір 5 минут сыртқа шығып кеттік та киім кидік машинаның ішіне барып. Екі ағам бар, мен үшеуміз Алтайыптар жарқ етіп шыққан кезде жаңағы кісі алдымыздан шығып жүгіріп жүр ғой. "Мына жерге отырыңыздар, мына жерге отырыңыздар, шай ішесіздер ме?" деп жүгіріп жүр ғой. "Ой, тобай, сол кезде адамды деген киіміне қарап сыйлайды екен ау" дедік қой. Адамдардың да көзқарасы мүлдем басқа да, үшеуміз жарқ етіп қалды ана жерде. Осы көйлектің сондай естелігі бар. Ерекше естелікке алғыс айтамыз. Дәл қазір қымбат көрермен, осы есіктің ар жағында қандай бейне материал бар, бәріміз көрейік. Алтайыптар жаңалған ансамбль өз өнерін көрсетеді. Қызыңыздар. Осыдан 40 жыл бұрынғы дайындалған залымыз, концерт залымыз деп айтса да болар еді сол кезде. Аспапта бере беріп шетінен. Сөйтіп өздері ақырын-ақырын осында үйде қонақта тартып, қонақтан кейін қоңсымыздың тойына ойнап берді. Сөйтіп-сөйтіп көтеріліп кетті. Ансамбль өте күшті болды. Мына біздің алғашқы оркестрде ойнағанымыз халық оркестрі пайдаланған аспаптар. Қазақ эстрадасында алғашқы жаңағы электронды музыкаларды, жеңіл музыканы ерге тез қабылдайтын әндерді, музыканы алып келген осы Алтайыптар. Сол кездегі ритмдер өзі бір жылдам болды өзі. Біз білмеймін қалай билегеніміз ол. Осы мен Қорақ деген әнімнің 1963 жылы мен әкем сол әнді сөзін жазған. Ал мен оған 1994 жылы ән шығарып, Қуарақ деген ән дүниеге келді. Ей Қуарақ, ей Қуарақ, ой Қуарақ, ой Қуарақ. Өте да эстрада әншілеріміз бар ғой. Сол әншілермен шектеліп тұрған кезде бір халықтың арасынан шыққан эстрада келді сол кезде. Отбасына төл, анасына дейін ән айтып, ансамбль құрып, халықтың қошеметіне бөленіп жүрудің өзі үлкен еңбекті қажет етеді. Енді тарқау қиын, 20 жыл ұстап тұру бір ансамбльді ол да қиын. 80-ден бастап біз 22 жыл бірге жүрдік. Сергейден сезім бала кезім, сені сағындым. 2004-те осы Республика сарайында ең алғашқы өктемнің концерті өтті. Жасым 4-те болса да папамның алғашқы концерті есімде әлі. Сахнаның етегіне тұрып алып, папама қарап тұрыппын. Папаның етігіне қараппын. Папа жаңа етік киіп алған екен ғой деп бір қараймын да, мен папам бол емес деп тұр деген сияқты. Түсінбейді. Үйдегілер қайсысы концерт қояды, мен сахнаның артында жүремін. Мен ол тыңдай алмаймын да, залға да кіре алмаймын. Өктем ағаның концертінде де вообще тамашалаған емеспін. Жастардың бақытына арнап көбірек жазды ол.
тойға арнап, ондай әндер мүмкін керекті шығар. Бірақ салмақты әндер жазып. Менің өзімнің ойымда бір әнді тағдыр жаты көріп. Ондай ән жазуды оңай емес. Оның бәрі тебіреніспен, адамның ішкі дүниесімен табиғат жарыстығына сондай әндер шығады. Бірақ Өктембер Ахмет өзінің әнін жазып жүр ғой, ұрламай. Не жазды мен жаным саған, қарамасан кеттің маған. Айлы түнің шуағына шомылу. Жаңағы Ақтөбелі қызым қарап тұр ғой. Иә, мен концертке жаңадан алған қызыма сол аяқ киім қызық болып тұр. Қызым сол кезде и 4 жаста, 3 жастан асқан кезі ғой. Туфлапам туфли қалыпты деп ит қарап тұрған кезі. Яғни Ақтөбелідің сыры мәлім болды. Ақтөбелідің сыры сол. Артта жүретін адам ол сіздің жаңағы жаныңыздағы жанашырлар. Артта жүретін, иә, кез келген мықты адамның артында ақылды әйел тұрады дейді ғой, сол менің бірінші анам. Екінші енді мен қолдаушы осы ұл қыздарым. Біз бүгін алғашқы бағдарламасының студиясына Алтайықтар ансамблінің музыкалық аспабын арнайы алдырдық. Ямаха ортаға келсе, Өктем Алтаев бізге сол Ямахада ойнап берсе. Ой. Ямаха? Арнайы алдырдық. Ал видеоға дайын болсаңыздар, билейік онда. Ой, кеттік. Былай ғой. Өмір, өмір, өмір деген қаталақ. Өмірге адам келмейді ғой қайталап. Қиын екен, қиын екен сонда да. Өмірдегі ең алғашқы махаббат. Ай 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 ақ сәулем. Менге сенің жақсы әнің болайын. Ақ сәулем, менге сенің жақсы әнің болайын. Ай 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 ақ сәулем, менге сенің жақсы әнің болайын. Ақ сәулем, менге сенің жақсы әнің болайын. Лай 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 лай. Лай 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 лай. Браво! Мына асфальттың бір құдіреті, адам билет жібереді. Рахмет сіздерге. Бұл әлі тірі екен. О, махаббат, сен әлі тірі ме едің деген болды. Қымбатты көрермен, бүгін бізде қонақта Өктем Алтаев.